Жеңілдетілген дәрі-дәрмектермен қамтамасыз ету – бұл үлкендерімізді алаңдатып отырған өзекті мәселенің бірі. Және осы сұрақ аға ұрпақ пен қала ауруханасы және емханаларының өкілдерімен болған кездесуде талқыланды. Бұл кездесуде емхана өкілдері өздеріне қатысты сұрақтарға жауап беруге тырысты. Солнечный кентіне келетін болса, онда қаңтар және ақпан айларында сұрақтар туындады. Бізге әр сейсенбі және бейсенбі сайын Солнечный кентінің дәрігерлік амбулаториясының қызметкерлері келеді. Келгенде өз тізімдерін ала келіп, дәрі-дәрмектерді алып кетеді. Сонымен бірге Солнечный кенті тұрғындары бізге келмегендер үшін дәрі-дәрмек таратушы бөлім алдағы сенбіде кентке барып дәрі-дәрмектерді таратады. Приходят, выписывают препарат. Пациент келеді де дәрі-дәрмектердің рецептерін жаздырып алады. Рецепт бірден дәріханаға берілсе, біздің фармацевт оны ақпараттық жүйеге енгізеді. Сол кезде пациентке SMS-код келеді. Сосын барып дәрі-дәрмек пациентке беріледі. Бұл жүйені енгізу жылдың басында қиындау болды. Біз ол кезде дәріханалардың қызметкерлерінің санын көбейттік. Қазір бұл жұмыс реттелді. Сұрақтар бар пациенттермен түсіндірмелік жұмыстар жүргізілді. Жеңілдетілген пациенттер міндетті түрде жеке куәліктерімен келулері тиіс. Сонымен бірге дәрі-дәрмек үйлеріне жеткізілетін адамдар бар. Олар да дәрі-дәрмекпен толықтай қамтамасыз етілуде. Бұл жұмысты біздің әлеуметтік қызметкерлер мен медбикелер олардың үйлеріне барып жүргізеді. Ардагерлеріміз кей сұрақтарын алдын ала жіберген екен, оларға тиісті жауаптар берілді. Ал кездесуге қатысқандар бір емес, бірнеше сұрақтарын қойды. Бізде дәрігер жоқ дейді. Төрт қалықтың басында, мысалы, Дөкей ауылы ғой, қанша халық бар. Әйелді кішілердімен сөйлескенде, кішілердіде екі кәдімгідей специалист жоқ дейді дәрігерлерімізде де. Сосын скорый жағы проблема, мысалы, жүріспен емес шығарып, ол келгенше мүмкін ол адам уже кетті қалуы мүмкін. Осыны ескерсе деп ойлаймын. Содан кейін енді мына мысалы Бәйетте де қанша халық не бар, Бәйеттің әкімінің айтса 126 миллионға медпункт саламыз деген әлі ешқандай не хабар жоқ, ештеңе жоқ деп осындай да бар. Міне енді басқаларын айтпай ақ қояйын, содан кейінгі общий барлығына бір проблема аптека жоқ. Вот таблет дәрілерді қайдан алады? Ауылдарда неге бір аптекасы басқа или қалай бар? Сол бір дәрі үшін мұнда келу керек пе, такси жолына бере қалай. Осы бір жерлер міне, мен өзім өмір бойы ауылда өстім, сондықтан енді өзім де білемін жақсы оны. Біздің поликлиникаға бірталай ауылдық аймақ кіреді. Оның ішінде сіз жаңа айтқан Шідерті де, Төртқұдық. Биылғы жылы Марғұланда медпункт салынып жатыр. Бітуге жақын қалды. Қазір оборудованиесін әкеліп жатыр. Правда, они затянули время, не управились до конца года. Ну, несмотря что оказались недобросовестными, но закончат. Төртқұдыққа қазір мен таптым бір кісіні. Әкіммен постоянно сөйлесеміз. Әкім айтты, июльге қарсы только бір үй дайын болады, отремонтирует. Сол дайын болған кезде таппасақ, бағы жолы бір жігітті жібердім. Бір квартираны снимать етуге ол бала онда жерде тұра алмайым деп қайтып келді. Ну, бүгінгі күнде қазір бір медсестра онда істеп жатыр. Біз понедельник апарамыз, пятницу кешке алып қайтамыз. Шідертіде айттыңыз, қазір екі ақ врач деп айтты. Біреуі төрт врач, там штат бойынша төртеуі де бар. Бірақ біреуі қазір декретке кетті, екіншісі де тоже декретке кетеді деп отырмыз. Но по привлечению мы найдем, если только будет жилье. Бәйетте биыл по программе модернизации сельского здравоохранения ФАП салынат биылға, қазір идут конкурсные работы. А вообще былтыр жылдың аяғында привязка к земле, участок барлығын біз дайындағанбыз. Өйткені біздегі здание было не типовое, и еще грибковым поражением мы его полностью оттуда отказались. Қазір біздің специалист не деп отыр, клубта. Акиматтан библиотекасын сняли, мы уже лицензию получим. В отношении аптек. Шідертіде частная ИП Богдановтың аптекасы бар. Ол этот самый, ну, ассортимент қандай екенін оны біз білмейміз. Ал жаңадан салынған нелерімізге, медпункттарымызға біз аптека ашамыз, лицензия алғаннан кейін, розничная торговля, оны мы заложили. Не Бәйетте де, не де де Марғұланда да болады. Ең алыс точкамыз біздің Марғұлан. Это қазіргі күнде биыл машина алсақ, оны из старых своих машин одной обеспечим деп отырмыз. Көмір өнеркәсібі ардагері Еркін Рахманқұлов дәрігерге қаралу үшін алдын ала жазыламыз. Сол жазылғанға
қарай, неге кезек құрастырып, уақыт тағайындамасқа? Адам белгіленген уақытта келіп, қаралып, кетереді сонда. Ал қазір уақытта біз келіп кезекке тұрып, бүкіл күнімізді соған кетереміз деген назым білдірсе, Бақтыгүл апайымыз ауруханадағы тамақтың сапасына күмән келтірді. И, пожалуйста, мне вопрос в горбольнице. Почему у нас такое слабое питание? Все-таки больничное. Аурухана тағамы ол диеталық тағам, сондықтан тағам дайындау әдістері үйдегідей болмайды. Ауруханаға тамақ дайындаумен қамтамасыз ететіндер тендер арқылы анықталады, және қалалық аурухананың оған қатысы жоқ. Ал тамақ дайындаушы ұйымдар белгіленген норма бойынша дайындайды. Сонымен бірге кез келген аурухана, мектептердің 10 күндік тамақ мәзірі өкілетті орган санитарлық-эпидемиологиялық қадағалау басқармасымен келісіледі. Ол болмаса тамақ дайындалмайды. Бұрын алынатын азық-түліктің сапасына қатысты сұрақтар туындаған. Сондықтан қалалық аурухана қызметкерлерінен арнай комиссия құрылды. Сол комиссия күн сайын тамақтың сапасын тексеріп отырады. Тағы бір өзекті мәселе қаржыландыру. Бүгінгі күні бір адамға бір күнге перзентханада 1024 теңге, қалалық ауруханада 803 теңге. Бұл әрине өте аз. Өкінішке орай бұл мәселеге біз әсер ете алмаймыз. Мамандардың жетіспеуі де медициналық қызмет сапасына әсер етуде. Ардагерлер кеңесінің төрағасы Самат Арамазанов осылай ақылдасып кеңесіп, бұл саладағы кемшіліктерді жоюға тырысайық деп атап өтті. Екібастұз ақырындап осындай жағдайдан шығу керек. Біздің дәрігерлердің тәжірибесі жоғары, оған сөз жоқ. Сондықтан бұл жерде бірлесе жұмыс істеп, шешімдер қабылдау керек.